бүгінгі сабақта көргеніме өте қуаныштымын. Бүгінгі күнде сіздерге тек қана белсенділік танытып, жақсы көңіл күймен отырғаныңызды тілеймін. Енді мен сіздерге мына ортада қандай геометриялық фигуралар ұстап тұрмын. Сол геометриялық фигураларды алып, қыздар, жылдам-жылдам бір-біреуден аламыз да топтасып жіберейік. Орнымыздан бір кетсек алсаңыздар да болады қыздар. Бір-біреуден аламыз. Сосын қазір айтамын, ала беріңіздер. Сосын өз орындарыңызға тұра тұрыңыздар. Енді осы геометриялық фигуралар арқылы топтасамыз қыздар. Қолдарымызда қандай-қандай фигуралар тұр? Шаршы, тік төртбұрыш, үш бұрыш және овал. Енді овалдар мына жерге келіңіздер, үш бұрыштар мына топқа келіңіздер, мына топқа үш бұрыштар жиналыңыздар. Ал мына топқа шаршылар жиналсын, мына топқа тік төртбұрыштар жиналсын. Жылдамырақ өз тобымызды табайық. Алғы білімгерден отырмыз жақсы. Енді мен сіздермен мынандай жұмыс жүргізгім келіп отыр. Қазір мен сіздердің алдарыңызға дұрыс және дұрыс емес тұжырымдар деген парақша бастамын. Қосымша. Алдыңыздар ма? Бағыттарымызға бері қараймыз. Мынау парақшада дұрыс және дұрыс емес тұжырымдар деген тұр. Мен қазір көрсетемін сіздерге. Көрдіңіздер ма? Үй тапсырмасын тексеру барысында осы жұмысты жүргізейін деп отырмыз. Осы парақшаны аласыздар да бұл жерде сұрақтар тұр. Мынандай сұрақтар. Осы сұрақтарға жауап бересіздер. Мына жерде 10 сұрақ тұр. 10 сұраққа мына жерде кесте тұр. 10 сұрақтың жауабы егер келісетін болсаңыздар, сенетін келісетін болсаңыздар, онда плюс таңбасын қоясыздар. Ал егер келіспеймін десеңіздер, сол сұрақтың астына минус таңбасын қоясыздар. Түсініп бақыздар, енді бұл жерде бұл сұрақтың ерекшелігі сіз сенесіз бе деп басталады, немесе сіз келісесіз бе деп басталады. Ал егер сіз сенсеңіз сұраққа, я сенемін жауабыңыз болса, я плюс таңбасын. Ал егер жоқ, келіспеймін, сенбеймін десеңіздер, минус таңбасын қоясыздар. Ал басталды жұмыстарыңызға сәттілік. Бәріміз бірігіп жұмыс істейміз. Минус-минустан басын қоямыз. Түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Авал топы келесі топқа өздеріңіздің жауаптарыңызды нұсқасын беріңіздер. Қыздар дайымыз бар, сіздердің топтарыңыз. Дайым болсаңыздар, сіздер мынау бірінші топтың жауабын тексеріңіздер, сіздер мынау топтың жауабын тексеріңіздер. Сіздер дәл осылай бір-біріңіздің жауабын тексереміз. Дұрыс па, дұрыс емес пе? Тексеруге 7 минут уақыт беріледі. Дұрыс болған жағдайда не үшін келісесіз деп жауабын айтасыздар. Келіспейтін жағдайда да жауабын айтасыздар. Уақыт аяқталып келе жатыр.
жауабы оның мынандай деп. Олай болса жұмысымыз аяқталған сияқты. Яғни біз үй тапсырмасын қорыту барысында дұрыс және дұрыс емес тұжырымдар деген немесе сіз сенесіз бе деген жаңа қағаз бойынша мынау жазбаша түріндегі пікірталасқа келіп отырмыз, иә. Олай болса біз бірінші мезетте жазып белгілеген болатынбыз. Енді екінші кезеңде бір-бірімізді ауыстырып топтарды бір-бірімізді тексереміз. Яғни бір-бірімізді бағалап жіберейік осы жерде. Қане, бірінші топ, сіздер екінші топтың қандай қателігін таптыңыздар, немесе ұсыныстарыңыз бар ма, берген жауаптарында түсінбеген жерлеріңіз бар ма, біреуіне тоқталып кетіңіздер. Екінші топтың сұрақтарының барлығы дұрыс, ешқандай қателік жоқ. Барлық сұрақтар бар, дұрыс жауап берген. Тамаша, олай болса қол шапалақтап қояйық. Сіздер бірінші топтың берген жауаптарының барлығы дұрыс, олар бір-екі дұрыс жауабын оқып жібересіз бе? Сіз сенесіз бе? Педагогика дамып тәрбие мен білім беру жайлы ғылыми тарауларға бөліне бастады. Бөлім бастағаны дұрыс. Иә, сенемін деген жауап берген, иә. Екінші тағы бір жауабын оқып жібересіз. Сіз келісесіз бе? Тәрбие мен оқыту ісінің одан әрі дамуына байланысты педагогика ғылымының салалары пайда болды. Иә, келісемін деген жауап берген, бұл дұрыс. Яғни тәрбие мен оқыту ісінің дамуына байланысты тәрбие педагогиканың нелері ары қарай дамыған екен, пайда болған екен, салалары пайда болған. Тамаша, отыра қойыңыздар, қол шапалақтап қояйық. Келесі үшінші топқа кезегімізді берсек, бұл жерде барлық жауап дұрыс. Ең жақсы жауабы, бір-екі жауабын оқып жібереміз. Сіз келісесіз бе, мектеп жасына дейінгі педагогика тек балабақшадағы балалардың тәрбиесін зерттейді? Олар келіспейміз деген себебі ол тек балабақшадағы балалардың несін зерттемейді және отбасыдағы тәрбиені зерттейді. Дұрыс па қыздар? Тамаша, қол шапалақтап қояйық. Келесі соңғы тобын тыңдап көрейік. Біз тексерген сұрақта топтың жауаптарының ішінен біз тек бірінен жауабын дұрыс емес деп шештік. Ол үшінші сұрақ, яғни сіз келісесіз бе, мектеп жасына дейінгі педагогика тек балабақшадағы балалардың тәрбиесін зерттейді дегеніміз. Тамаша. Яғни бір сұрақта балабақшада емес, ол отбасындағы. Кішкене қателік кеткен екен, жарайды. Олай болса сіздерге тапқандарыңызға қателігіңіз рахмет. Қол шапалақтап қояйық. Бұл жерде мен сіздерге берген себебім бұның барлығы өткен тақырып бойынша, иә. Өткен сабақтарда біз нені өттік? Педагогика ғылымының салалары және басқа ғылымдармен байланысы. Олай болса жылдам-жылдам атап өтіп кетейік. Педагогика қандай салалар бар? Педагогика ғылымының қандай салалар бар? Жылдам-жылдам. Мектеп педагогикасы дейді. Келесі физиология. Ол нелер, камералық байланысы. Мектепке дейінгі педагогика. Тамаша. Әскери педагогика. Этно педагогика. Педагогика тарихы. Жоғары мектеп педагогикасы. Біздіңші. Кәсіптік білім беру педагогикасы. Тағыда сүйіз еңбек педагогикасы деген салалар бар екен. Тамаша. Олай болса, ендігі сұрағымыз қандай ғылымдармен байланысы бар? Қандай ғылымдармен байланысы бар? Физиология. Жас ерекшелік физиологиясымен байланысы бар. Философиямен. Психологиямен. Этнография, археология. Этнография, археологиямен. Социология, әлеуметтанумен. Мектеп гигиенасымен байланысы бар. Кибернетика ғылымымен байланысы бар екен. Ал енді қыздар, сіздерге бір сұрақ. Мектеп гигиенасымен байланысы бар дегенге толықтырып өтіп кетейікші. Қане, мектеп гигиенасына нелер жатады? Мектеп гигиенасы ол мектептегі асхананың жағдайы, бөлме дейміз, ол мектеп сынып бөлмесінің дұрыс жабдықталуы, ол жердегі атмосфераның дұрыс болуы және де орындықтардың неге сай, арқашықтарының не сай болуы, жарықтардың дұрыс түсуі. Сіз айтады, мынау орындықтың отыратын баланың жасына байланысты, иә.
үлкендейдігі парталардың арақашықтығы парталардың терезе мен партаның арақашықтығы тақта мен партаның арақашықтығы және де жарықтың оқушының сол жағына шығып дұрыс түсуі тазалығы осының барлығы мектеп гигиенасымен байланыстылығын көрсетеді себебі біз тәрбие мен білім беру кезінде міндетті түрде осындай ережелерді қатаң неғылуымыз керек екен сақтауымыз керек тағы бір этнография археология деген ғылыммен байланысы бар дейді этнография дегеніміз яғни ол белгілі бір мемлекеттің даму тарихын жаңағы мәдениетін зерттейді яғни сол арқылы басқа мемлекетті мысал ретінде көрсете отырып тәрбиені одан әрі тек қана басқа мемлекетті ма қыздар өзіміздің туған жеріміздегі этнографиялық сол туған жеріміз мысалы қазақстан көп ұлтты мемлекет емес пе иә осы мемлекетте тұратын барлық ұлттың салт дәстүрі әдет ғұрыптарымен байланыстыра отырып не қылуға болады тәрбие беруге білім беруге болады екен ал археологияға өткен ғасырдағы ескерткіштер арқылы халықтың мәдениетін зерттейді өткен ғасырдағы мәдени ескерткіштер арқылы не қылуға болады екен балаларды тәрбие беруге болады екен тағы да кибернетика ол жаңа заманауи құралдарды пайдалана отырып балаларға түсіндіру сабақ интерактивті тақталар компьютерлер және тағы да басқа заманауи техникалар мен машиналар арқылы тәрбие беру өте тамаша жақсы келесі және де психология бұл адамның ой өрісін қабілетін анықтау арқылы яғни бұның да балаларға тәрбие беруде үлкен маңызы зор өйткені оның қандай ерекшеліктері бар екендігін оның ой өрісін оның сана сезімін ұғып білгенде ғана біз оған дұрыс жол көрсете аламыз дұрыс тамаша олай болса психологиямен байланысының өзі психология ол баланың сабақ кезінде тәрбие кезінде психикалық ерекшеліктерін ескере отырып иә танымдық процестерін ескере отырып соларға білім мен тәрбие беру деген мағынаны білдіреді екен тамаша олай болса қыздар білімгерлер бүгінгі сабағымыз үй тапсырмасын жалпы қорытындылап өттік салаларын айттық басқа ғылымдармен байланысын түгел айтып шыққан сияқтымыз енді барлықтарыңызды орындарыңыздан тұрып бір сәт сергіту сәтін жасап алғым келіп отыр әуенімен көрсетеді қалғандарымыз соны неғыламыз қайталап жіберейік қане бүгінгі тақырып не туралы айтылады деп ойлайсыздар
Бұл жалпы қазақ жеріндегі білімнің қазақ жеріне келуі және де мен білмеймін, қазірдің өзінде білім берудің тарихы дегенде Ыбырай Алтынсарин есіме түсіп отыр. Өйткені қазақ жерінде орыс қазақ мектебін ашып балаларды ең алғаш сауаташы ойлайды. Яғни білім беру десек, біз Ыбырай Алтынсарин есімізге түсек, иә? Сол жайлы білем деп ойлаймыз, иә? Жақсы. Келесі сұрақ. Бұл туралы не білгілеріңіз келеді? Бүгінгі тақырып туралы. Бүгінгі білім беру жүйесінің тарихы туралы не білгілеріңіз келеді? Не ойларыңыз бар? Не білгілеріңіз келеді? Бүгінгі тақырып бойынша не біліп кетсем екен деп ойлайсыздар? Тане? Бұл тақырып айтып тұрғанда білім беру жүйесінің бұрынғы заманда қандай болғанын және де қандай ерекшеліктері қазіргіден қандай ерекшеліктері бар? Яғни тарихы десек, біз не есімізге түседі? Қай ғасырларда, қай жылдардан бастау алғандығы, иә, осы уақытқа дейін. Тамаша, отыра қойыңыз. Келесі, жалпы білім беру жүйесі деген қалай түсінесіз? Білім беру жүйесі. Біз бұл тақырыпты бүгін бастамас бұрын білім беру жүйесін біз теледидардан да естіп жатырмыз, газет журналдарынан да оқып жатырмыз. Жалпы өзіңіз білім беру жүйесі дегенді қалай түсінесіз? Жүйесі. Өзіңізге не елестейді білім беру жүйесі дегенде? Қане қыздар, жалпы басымызды көтеріп отырамыз. Жалпы білім беру жүйесі ол ұрпақтан ұрпаққа, яғни адамдармен бір бірімен тіл табысуы және олармен қарым қатынас жасау арқылы дамиды. Білім болмаса адамдар дами алмайды деп ойлаймын. Себебі білім арқылы ғана адамдардың өмірлері бір біріне тығыз байланысты болады. Тағы кім өз пікірін қосады екен? Тамаша. Келесі Әсенге қосатындарыңыз бар ма? Оқыту жұмыстарын басын біріктіретін білім беру жүйесі. Тамаша. Тағы қосатындарыңыз бар ма, қыздар? Олай болса ары қарай кеттік. Білім беру жүйесінің тарихы дегеніміз не? Ең жаман білім беру жүйесі деді. Оқыту мен тәрбиелеуді біріктіретін процесс сияқты. Енді оның тарихы дегеніміз?